12 жаста алғаш рет бұл әнді орындаған болатын. Остан көп жыл бұрын. Енді көп уақыт өтіп, бұл әнді басқаша аранжировкада өңдеуде, басқа подачамен орындау енді мен үшін өте сондай қызық болып тұр. Барлығы ұнады. Ең бастысы бұл әннің өңдеуі, жаңа интерпретациямен тыңдарманға, жастарға алып келуге болатын, және де тіпті орындау мәнерінде өзі соған бір лайықты қылып өзгере қалады екен, соған таңғалып отырым. Енді расында да өте бір менің бұрын соңды орындаған стильге дейді ғой, енді келін кіремесе де сонысымен қызық деп ойлаймын. Сондықтан менің ойымша бұл өте тек қана маған емес, менің тыңдармандарыма да мені танитын қызық болатын сияқты. Қазақтың әндері, музыкасы ол мәңгілік болу керек. Сондықтан жаңартылған версиясымен, жаңа өңдеумен, жаңа көзқараспен, жаңа подачамен әндер мәңгілік болады деп ойлаймын. Сондықтан ұзақ ғұмыр тілеймін. Бір жыл емес, 10 жыл емес, 20 жыл емес, көп жылдар бойы осы жоба бар болсын деп тілегім келеді. Ал тыңдармандарға міндетті түрде қарап жүріңіздер, өйткені бұл жерде әр әнге, әр номерге, әр әртіске, әншіге ерекше көңіл бөліп қарайды. Сондықтан сіздерге міндетті түрде қызық болу керек. Өйткені бұл жерде бәрі креатив, жаңалық, өзгеріс, бұрын соңды естілмеген, ешқай жерде көрмеген дүниелер осы ескі таспада болады. Сондықтан міндетті түрде көріңіздер.